Норвегия Қазақстанмен парламентаралық ынтымақтастықты арттырып, бірлескен комитет құруға дайын. Бұл туралы Норвегия парламентінің сыртқы істер және қауіпсіздік жөніндегі тұрақты комитетінің төрағасы Анникен Хютфельд мәлімдеді. Төраға Ослода іссапармен жүрген еліміз сыртқы істер министрінің орынбасары Роман Василенкомен кездесіп, екіжақты қарым-қатынастың көкжиегін кеңейту жолдарын талқылады. Қос тарап көлік және логистика, жасыл энергияны дамыту, экология, экономика сияқты барлық салалар бойынша байланысты бекемдеуге мүдделілік танытты. Норвегия үкіметі Қазақ елінің халықаралық бастамаларына қолдау көрсетуге әзір, сондай-ақ тараптар парламенттік дипломатияны күшейту қажеттігін мәлімдеді. Бүгінде әлемде халықаралық ахуал ушығып, текетірестер күшейген тұста Азия мен Еуропа парламенттерінің өкілдері жиі кездесіп, көкейтесті мәселелерді бейбіт жолмен шешудің жолдарын бірге қарастыруы тиіс. Ол үшін қыркүйекте Қазақстанда өтетін еуразиялық парламентарийлердің басқосуы өте маңызды деп ойлаймын. Қазақстан мен Норвегия ядролық қарусыздану бойынша бірге жұмыс істеп келеді. Елдеріңіздегі соңғы өзгерістер мен президентті инаугурациясымен құттықтап, екі ел арасындағы қатынас одан әрі қарқынды дамиды деген сенімдеміз.